Осы Жылой ауданында қаңтар-қараша айлары аралығында қадаматты жобамызды жүргізген болатынбыз. Бұл жобаның басты мақсаты көп балалы аналарға, жалпы үй шаруасында отырған аналарға, мүмкіндігі шектеулі бала асырап отырған аналарға өз ісін бастауға бағыт-бағдар беру, білім беру болатын. Біздер көптеген тренингтерді өттік. Психологиялық түрде, бизнес түрде рет-ретімен өтіп шықтық. Бірімізді танып білдік, ашылып білдік. Көптеген үйде, мысалы өзім айтсам, 14 жыл үйде отырғаннан кейін үйден шығу мүмкін болмады. Сол себепті қайта-қайта барып, сол тренингке қатысып қалмай, өзімді ашып. 278 өтінім түсті бұл жобаға қатысуға әйел адамдардан. Сол 278 өтінім ішіне 25 әйел таңдалып, 11 ай бойына соларға оқу өткізген болатынбыз. Әйел адамдар өздерінің көңілдеріне қай мамандық жақын, сол мамандықты таңдап, осы оқулардан өтіп, қазіргі таңда біздің жетіп отқан жетістіктеріміз бұл дейтін 25 әйелдің 18-і қазіргі таңда жұмысқа орналасып отыр. Мен жалпы өзім 13 жыл үйде отырған анамын. Жалпы енді расына келетін болсақ, мен осы жоба арқылы өзіме мотивация алдым. Мотивациядан кейін қандай іспен айналыссам екен деген көптеген ойлар тудыратын болдым өз-өзіме. Енді 13 жыл үйде отырғасын, маған деген клиникті таңдау деген өте тиімді болды, себебі әрбір әйел адамзаттың қолынан келетін ол тазалық. Өзімізге көптен тәжірибе алдық. Мен ол таңдаған себебім тігінді өзімнің пайдам ретінде бала шағама киім тігіп, сонымен жұмыс жасап, өзімді ары қарай дамытқым келді, шын керек. Бала аналарымыз біздің дейтін 107 бала тәрбиелеп отырған аналар, яғни бұл 107 болашақ біздің осы еліміздің азаматтарын тәрбиелеп шығатын ана. Маған қатты ұнады. Сол үшін жаңа көптеген рахметімді айтамын, осы ТШО компаниясына өйстіп қолдау көрсетіп, көптеген аналарға өте көмегін беріп жатқанына алғысым шексіз. Енді осындай біздің алдағы уақытта көптеген жобаларымыз бар, өзіміздің алға қойып отқан көптеген мақсаттарымыз бар. Сол жобаларымызды орындап, осы Жылой ауданының көп бала аналарына бағыт-бағдар беруге, оларды оқытуға дайынбыз.